биылғы 2016 жыл біз үшін тәуелсіз Қазақстанымыздың 25 жылдық мерекесінің аясында Қазақтың энциклопедиялық ойдың алыбы, ғұлама ғалым, фарабитанушы Ақжан Әлмашани Жақсыбекұлының 110 жылдық мерекелі жылы да келе жатыр. Бұл жыл алаш зиялыларының, оның көсемі болған ұлт лидері Әлихан Бөкейхановтың да 150 жылдығы биыл тойланып жатыр. Міне осындай алаш зиялыларымен тікелей қарым-қатынаста болған Ақжан Жақсыбекұлы Әлмашанидің да өзінің ұрпағына бүгінгі тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуына салып кеткен айқын жолдары бүгінгі ғылымның өр басында тұр деп айтуға болады. Себебі Ақжан Жақсыбекұлы Машанов оны бұрынғы осы кеңестер кезеңіндегі, яғни сол кезеңде туып өскен қалың алаш зиялылары өте жақсы таныс Машанов аты. Ал бүгінгі 21-ші ғасырда бүгінгі тәуелсіз Қазақстанымыздың 25 жылдығы тойланайын деп жатқан заманда Әл-Фарабиді тануда оның зерттеушісі Ақжан Әлмашаниді тануда үлкен өзекті проблема ма деп ойлаймын. Себебі Ақжан Әлмашанов кім десе, яғни ол біріншіден бүгінгі Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы Нүркен сапқозындағы Қарақуыста дүниеге келген 1906 жылы 2 қарашада. Яғни Ақжан Жақсыбекұлы Машановтың арғатасы Машан кезіндегі Тұрсынның жаман осы Қарқаралы ауданындағы яғни Тұрсынның кезінде соның белден белді бір биі болған Машан бидің немересі болған. Яғни Ақжан Машановты айтар болсақ, Ақжан Машановтың туған жері, оның өскен ортасы, яғни бұл алаш зиялыларының ортасы деп та айтуға болады. Себебі Ақжан Машанов өзінің барлық болмысы бұл ғылыми орта деп айтуға болады. Яғни Ақжан Машанов 20-шы ғасырдың өзі көзі тірісі кезінде Әл-Фараби атанған. Бұл Ақжан Машановтың өзінің негізгі еңбектерін саралай келетін болсақ, яғни Ақжан Машанов тек қана Фараби танушы ғана болып қойған жоқ, ол кісі барлық ғылымның басында астрономия ғылымы, тарих ғылымы болсын, этнология ғылымы, тау-кен құрылыс, геомеханика, арифметика, алгебра, алхимия, фантастика, яғни ғылымның барлық сан саласын терең меңгерген адам. Әсіресе Ақжан Машановтың өзінің көзі тірі кезінде былай деп айтқан бір сөзін есімізге түсіруге болады. Менің барлық жиған тергенім дейді, бұл үш бастаудың құйған арнасы дейді екен. Оның бірінші арнасы табиғат ғылымдарының дәлді табыстары деп айтқан екен. Ал екінші, яғни ол адам баласының табиғат танудағы жолдары. Енді үшінші мәселе ол оның ана тілі, яғни бүгінгі біздің кейбір түбірі тереңнен меңгере алмай жатқан бұл біздің ана тіліміз қазақ тілі. Міне осы арнада көп терең ойлар қозғап, ұрпағына үлкен өсиеттер жолдаған ғалым болған. Міне осы Ақжан Машановты терең түсіну үшін биылғы осы 110 жылдығы арнасында өзінің тірі кезінде жазып кеткен еңбектері, мынау 2007 жылы ЮНЕСКО-ның негізінде 100 жылдығы тойланған болса, яғни сол ЮНЕСКО-ның көлемінде айтылған кейбір істердің бастауы әлі аяқталынған жоқ. Сондықтан мен ойлаймын, биылғы 2016 жылы 110 жылдығы қарсаңында Ақжан Әлмашанидің жеке еңбектерін осы бүгінгі біздің тәуелсіз Қазақстанның жастарына дұрыс саралап жеткізу үшін осы еңбектерін сона өзінің туған елді мекені Қарағанды облысынан бастап бүгінгі біздің тәуелсіздігіміздің бел астанасы болып отырған Астана өзінің еңбек еткен 60 жылдай жері Алматы қалаларында үлкен бір
дөңгелек столдар, ғылыми конференциялар негізінде танымдық, тағылымдық жағын басты назарда ұстасақ, яғни біз өркениетті 30 елдің қатарына толық қосыламыз ба деген ой айтқым келіп отыр. Сонымен қатар Ақжан Әлмашановтың, яғни өзінің көзі тірісінде дайындап, өзінің осы қайтыс болар алдында біздің мемлекет орталық мемлекеттік мұрағатқа тапсырған өзінің жеке қоры да бар. Сол қорын осы бүкіл біздің ғылыми ортаға табыстап, соны таныстырсақ, ол да біздің осы Ақжан Әлмашанидің рухына, яғни танымдық, тағылымдық жағына басты назар аударылады деген ойдамын. Сонымен қатар Ақжан Әлмашани осы философия ғылымында да Әл-Фарабиді зерттеуде осы фарабитанудың концепциясын 16 томдық еңбегімен саралап кеткенге ұқсайды. Не осы бағытта біздің қоғамтанушы ғалымдарымыз осы жағына көп мән берсе. Және сонымен қатар мынау абайтанушы ғалымдарға тағы да бір айтар өсиетім, яғни абайтанушы ғалымдар егер Әл-Фараби мен Абайды дұрыс бүгінгі ғылымда дұрыс бағалап, соны ғылыми зерттеу деңгейінде Ақжан Машановтың осы Абайдың 150 жылдығы қарсаңында өзінің осы қолжазбасын табыстап, монографиясын шығарған болатын тұғын, Әл-Фараби және Абай деген. Міне соғанда үлкен ықыластық пен назар аударса, мен ойлаймын осы одан біздің ғылымға қосылар, яғни мұрамыз мол болар деп ойлаймын. Яғни ғылым бүгінгі күні беделге емес, яғни дәлелге сүйену керек деген негізді басты жолға ала отыра, бүгінгі біздің ғалым ағайындарымызға, парабитанушы ғалымдарға және осы техникалық инженер даярлап жүрген ғалымдарға осы Әл-Фарабиді зерттеуші, яғни Ақжан Әлмашанидің еңбектерін, оның мұрасын тереңірек зерттесе, яғни нұр үстіне нұр болар деп айтуға болар еді. Сонымен қатар осы Ақжан Машанов Қарағанды облысында туып өсті деп айта отыра, бүгінгі күндері осы сол кісінің осы тұрып өзінің кіндік қаны тамған жерінде Машани тұрған үй мәдени мұраға жатпай ма деп, соны осы өзінің жерлестері бүгінгі қоғамымызда өзіндік бел салып жүрген азаматтарымызда дабыл қағып жатыр. Соның ішінде мысалы Серік Сағынтайды, Ерлан Мұстафинді қарағандылық өлкетанушы, сонымен қатар Түлкібай Төлеуовті айтуға болады. Сол азаматтардың осы Қарқаралы қаласындағы, яғни мынау Ақжан Машановтың тұрған үйінде осы мұражай жасауға болмайды ма деген, яғни тұрғыда мәдени мұра болмайды ма бүгінгі біздің жастарымызды, яғни мынау еліміздің патриоты болуға, өзінің өлкесінде, өзінің жерінде осындай ғалымдардың дүниеге келгендігін, яғни білсе, бүгінгі күні, яғни біздің санамызда да, біздің жадымызда да үлкен бір ұлтжандылыққа деген, отанымызға деген сүйіспеншілікті тәрбиелеуде осындай Машановтар сияқты ғалымдар үлкен рөл атқарары даусыз деп ойлаймын. Себебі елбасының өзі де өзінің бір осы әрбір халыққа жолдаған жолдауларында, мен бүгінгі ел басқарып отырған азаматқа, еліміздің ертеңі болатын жастарға сенемін деп айтқан болатын. Міне осы бағытта Ақжан Әлмашани да, яғни 70-ші, 80-ші, 90-ші жылдары да, яғни бір ғасыр мен екінші ғасырдың түйісіп тұрған жерінде ол кісі де мен жастарға сенемін, елімнің ертеңіне сенемін деп айтқан болатын тұғын. Сондықтан бүгінгі біздің алынбайтын қамалымыз жоқ екендігін, яғни осындай ғалымдарымыз дәлелдейді деп ойлаймын.